12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассаламу алейкум. Эфирде Сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Нияз. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты, Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері журналист Сауытбек Әбдірахманов ағамыз. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Әбіш Кекілбай ағамыздың бір керемет сөзі бар екен. Кез келген халықты бостандық, бодандықтан да қатты сынайды деген. Біз осы ширек ғасыр тәуелсіздік алған жылдар ішінде осы қастерлі тәуелсіздігіміздің қадіріне жете алдық па? Осыдан бастасақ әңгімемізді аға. Қазақта сөз бар ғой, өлгенді көрген деген. Өлгенді көрген тәуелсіздік, зарығып жеткен тәуелсіздік, ата бабаларымыз қанын терін төккен тәуелсіздік бізге оңайлықпен келген жоқ. Кейбіреулер айтады, барлығы тәуелсіздік жарылып болған кейін бізге жарыламағаннан не қалды деп. Ол жеңіл сөз. Ол заманда мен өзім орталық комитетте жұмыс істедім. Қазақтың саны 39% болатын, 40%-ға да жетпейтін. Сондай кезде өзіңнің еліңнің ортасында ашылық болып тұрған кезде аңшыңсыз тәуелсіздік жариялап оны орнықтыру оңай түскен жоқ. Одан кейін және әбекенің сөзін айтқанда бостандықтың сынағы да оңайға түскен жоқ. Қалай талай асулардан аман есен өттік, небір шырғалаңдарға киліге жаздадық, солардың бәрінен өтіп бүгінгі күнге жетіп отырмыз, шүкіршілік деуіміз керек. Рухани жаңғыру бағдарламасы жалғасы ретінде елбасының ұл даланың жеті қыры атты мақаласы жарыққа шықты. Мақала тартылған ойларды жүзеге асыруды осы қазірден бастап кеттік. Басым бағыттарды қайсынан бастау керек? Мен әуелі осындай бағдарламалар неге кеш қабылданды, неге кеш жарыланды деген сұрақ болуы мүмкін деген оймен бірер ойымды айтайын. Елбасымыздың баршаға белгілі алдымен экономика, саясат содан кейін деген сөзі бар. Біз 6 айлық бере алмай жатқан кезде, зейнетақы, шәкіртақыны уақытылы беру мұң болып тұрған кезде, әрине мәдени мұра сияқты, рухани жаңғыру сияқты бағдарламаларды қолға ала алмайтын едік. Олардың мәселесі біршама шешілгеннен кейін 2003 жылы елбасы мәдени мұра бағдарламасын қолға алды. Осыдан 1,5 жыл бұрын рухани жаңғыру бағдарламасын қолға алғызды. Енді міне тәуелсіздік күнінің қарсаңында ұлы даланың жеті қыры деген бағдарламалық жаңа еңбегін ұсынып отыр. Мұнда ерекше атап айтатын жайлар тарих пен уақыттың, кеңістіктің үштаған бірлестігі жөнінде үлкен ойлар айтылған. Мысалы, барлық халықтар өзінің тарихи атамекенде тұрып жатпағандығын нақты айтады. Мысалы, ежелгі Рим дегеніміз қазіргі Италия емес дейді. Расында да ежелгі Рим империясы Жерорта теңізінің қос жағалауын қатар жайлап жатқан алып империя болатын. Оған Рим де кіретін, Карфаген де кіретін, Александрия де кіретін, Афина де кіретін, Константинополь де қазіргі Стамбулда кіретін. Ол басқаша ұғым, бірақ сол жерге ие болып атын алып қалған италиялықтар Римге тиісті мақтаныштың бәрін айтады. Немесе Англияға англдар мен сакстар бірінен кейін барған. Сонан кейін барып сол жердегі басым ұлт, басым тіл англдар болды да, ағылшын тілі басымдық алып, солармен бірге барған сакстарды олар бір халық етіп біріктіріп алып кетті. Ал шын мәнінде сакстар Германияның Саксониясынан шыққан неміс тілді дей алмаймыз. О баста неміс тілді болған жұрт болатын. Бірақ олар қазір ойына да келмейді. Біз бөлекпіз жоқ, барлығы да ағылшын деген бір ұлтқа, Ұлыбритания деген ұлы корольдікке біріккен. Сондықтан да біз қазір осы біздің ұлы даламыздың төсіндегі жаңалықтар, табыстардың барлығы сырттан келмегендігін, дәл осы жерде жасағандығын және дәл біздің ата бабаларымыз жасағандығын президент ерекше айтып отыр. Соның ішінде елбасының мақаласында жеті қыры ұлы даланың атап айтылған, соның ішінде ең бірінші айтқаны атқа міну мәдениеті.
атқа міну мәдениетінде қазір ботай мәдениеті деген ұғым орнығып, жылқыны алғаш рет адамзаттың қолға үйретті. Адамзаттың ішінде алғаш рет Орталық Азияда, соның ішінде Қазақ даласында қолға үйретілгендігі анықталып отыр. Өйткені үлкен ғылыми аппараттар, ғылыми тәсілдер арқылы ең ежелгі жылқылардың көп шоғырланып үйілген жері Қазақстаннан болып табылды. Ол қалай үйіледі? Ол бір қораға иірілген кезде, бір қораға жиылған кезде көп жылқы сол жерде қалады. Жұт болған ба, басқа болған ба, сондай жағдайда. Демек, Қазақ даласында қолға үйретілгенде айқындалып отыр. Осыған байланысты мен бір жағдайды айтқым келеді. Мен жазда Парижде болғанымда Адам тарихи институтында осының дәлелін көріп, ерекше таң қалдым. Одан кейін Егемен Қазақстан газетіне мақала етіп жаздым. Қазіргі таңда әлемде жылқы алғаш рет қолға ботай қонысында үйретілген, Қазақ даласында деген ұғым орныққан. Президент осыны біздің ұлы даланың ең бірінші қасиетінде бөлек атайды. Содан кейін мысалы ежелгі металлургия. Ол да ғажап нәрсе. Қаныш Сәтбаевтың Жезқазған деген сөзге мән беріп айтатыны бар. Бағаналының қай баласы Жезқазды екен деп. Жез қазбаған жерде жез қазған деген сөз шықпайды. Әрекеттен шығып тұр ғой. Жезді таппаған жерде жезді деген жердің аты болмайды. Қазір жездіге барсаңыз, ежелгі металлургияның музейі бар. Көз алдыңызда тас рудаларды тастап, бір жарым сағаттан кейін бе балқытып мына жаққа темір шығарады. Көр әлі де сол техника көрікпен басып отырып, демек соның бәрі қалып отыр. Содан кейін атақты аң стилі. Скифский звериный стиль дейді, ол да қазір Эрмитажда, Луврда, Британ музейінде тұрған аң стилі, ең алдымен осы жердегі сақтардың өнер туындылары. Содан кейінгі айтатын дүние біздің түркі дүниесінің бесігі екендігіміз, Алтай. Осы жерден барлық тарағандығы, Мұхтар, енді өзіңіз жақсы білесіз поэзияны. Мағзан айтып кеткен ғой, көп түрік енші алысып тарасқанда Қазақта қара шаңырақ қалған жоқ болған. Дәл сол идеяның арқасында біз қазір Түркістан деген арнайы облыс құрып, оның орталығын қасиетті Түркістан жасап отырмыз. Сол арқылы Назарбаев бүкіл түркі әлемінің қара шаңырағы кім екендігін бадырайтып көрсетіп отыр. Содан кейін Ұлы Жібек жолы тағы бір қыры. Ол енді көп таратып жатудың қажеті болмас. Ұлы Жібек жолының біздің жеріміз арқылы өткендігі, мәдениеттерді біріктіргендігі және біздің халқымыздың бойында о бастан адамдарды жатсынбау мәдениеті Ұлы Жібек жолы арқылы қалыптасқан. Адамзаттың бәрін сүйіп бауырым деп дейді ғой абай. Сол сияқты онда бір мәдениет біздің жан дүниеміздегі ерекшелік ретінде соны жақсы айтады. Содан кейін тағы бір үлкен ұлттық мақтанышымыз ретінде алма мен қызғалдақтың отаны екендігімізді айтады. Сиверс алмасының осы Жетісуда шыққандығы нақты дәлелденіп отыр. Регел қызғалдағы Голландияға бізден барғандығы, бізден Голландиядан Түркияға барғандығы қазір ғылыми дәлелденген. Голландықтар қызғалдақтың отаны Қазақстан деп тақ тұрады. Осындай ерекше қасиеттерді айтып отыр. Осылардың барлығы біздің мақтаныш етімізге тұрады және біз мақтаныш етуге тиісті ұғымдар. Оның сыртында президент оларды тек атап қана қойып отырған жоқ. Бұлардың қадір қасиетін айтып отыр. Мысалы, жаңа басына бірінші қырына оралатын болсақ, атқа міну мәдениеті. Ол тек қана жылқыны қолға үйретіп, мініп, кешіріңіз, қой жайып жүру емес. Ол деген ол заман үшін атқа міну және ер тұрман және үзеңгі жасап барып міну деген бүгінгі ұғыммен айтсаң, атын бомбасына алғаш рет қол жеткізгендей жаңалық. Өйткені үзеңгіге атқа мінген адам, үзеңгіге аяғын тіреп қатты шапқан адам, ол заманда уақыт пен кеңістікті бірдей бағындыра алған. Сол арқылы отырықшы халықтардың зәре құтын ұшырған. Өйткені оларда ондай маневр жасайтын мүмкіндік жоқ. Біз ана жылы Әлібек Асқаров екеуміз Александрияға барып, Александр Македонскийдің ескерткішін көрдік. Сонда үзеңгісіз отыр атта. Македониялық Александрдың тұсында оларда
үзеңгі болған жоқ. Ұзаққа шаппайды деген сөз ғой. Әр ұзаққа шаппайды және соғысуға өте ыңғайсыз. Ауып қалу оңай, қатты шаба алмайды, басқа деген сияқты. Ауыздық та кейін шыққан. Ауыздық та осы Алтайдан шыққан. Ауыздықтың орнына темір мен шапқан аттар езуін жырып жібереді. Олар алысқа шаба алмайды. Шыдамсыз болды. Осындай барлығын түркілер алдымен қол жеткізді, соның арқасында жарты әлемді жаулайтындай құдіретке ие болды. Осылардың барлығы біздің жас ұрпақ бойында тарихты білуге және тарихты мақтаныш етуге құштарлық оятуға тиіс. Біздің сөз қолданысымыз, тіпті билік ауысымы, азаматтың азаматты бер жетуі барлығы осы байқап отырмыз жылқымалымен тығыз байланысты сияқты. Егер біз осы жылқыдан қандайдыр жағдаймен қол үзіп жаңағы қалатын болсақ, көп дүниемізден айырылып қалатынымызды президент негізеп отыр бір жағынан. Ол өте үлкен мәселе. Біз қазір жылқыға тек соғым ретінде қарайтын жағдайға келе жатырмыз. Жылқыны біздің рухымызды көтеретін, көңілімізді асқақтататын көлік ретінде қарау қалып бара жатыр, өкінішке орай. Шын мәнінде біздің анау ат жарыстардағы бәйгедегі шабыстарымыз Европаның стандарттары бойынша қарағанда сын көтермейді. Әйтеуір бірінші келген адам бірінші орын алады, екінші келген адамның аты екінші орын алады, үшінші адам сонымен жүрміз. Ал шын мәнінде жаңағы нақты қашықтыққа, нақты минут секунды бойынша шауып, сол бойынша спорттық ерекшеліктерін шыңдау бізде жоқ. Бұл ойландыратын нәрсе. Әлде де ғылыми жағы жетілдіретінде. Қазақ жылқысының ұшқырлығы нашарлап бара жатыр. Сауытбек ағай, елбасымен талай сапарларда бірге болдыңыз, талай сұхбаттар алдыңыз. Әйтеуір сол салада осы биліктің бір бұрышында талай өзіңізде жауапты қызметтер атқардыңыз. Осы цифрлы Қазақстан, 4-ші өндірістік революция сияқты экономикалық жобалардан кейін бір шұғыл бұрылыс жасағандай ғып осы ұлы даланың жеті қыры деп мақала жариялаудың астарында бір қандай бір бұл тағы да сол жаңағы алдымен экономиканы реттеп алу, одан кейін идеологиялық мәселелерді шешуге бет бұрыс деп айтуға болар еді. Бірақ бұл жерде мысалы цифрлы Қазақстан бағдарламасын шешпей тұрып, біз мысалы архив 2025 деген бағдарламаны ойдағыдай жүзеге асыра алмаймыз. Президент өзінің мақаласында айтты, ұлы далаға қатысты деректі құжаттардың барлығы әлемнің мұрағаттарында шашылып жатыр. Олардың іздеуші де табылмай тұр, зерттеуші де табылмай тұр деп. Олардың бәрін әрине ешкім де бұл жерге көшіріп алып келмесең өздігін бермейді. Ал көшірудің жалғыз жолы цифрға түсіру. Бүкіл біздің мұрағаттарымыз, музейлеріміздегі құнды құжаттардың барлығы цифрлануға тиіс. Ешкім де бір экспонат үшін Павлодарға немесе Атырауға арнайы бара алмайды. Арнайы мамандар болмаса, ал жалпы халық бүкіл Қазақстан музейлеріндегі, архивтеріндегі құжаттарды цифрлық жүйе арқылы, компьютер арқылы өзінен ағашып көріп отырып, ары қарай ғалымдар жұмыс істей беретіндей болуға керек. Сондықтан да президент архив 2025 деген 7 жылдық бағдарлама жасауды ұсынып отыр. Сонан кейін ұлы даланың ұлы есімдері бағдарламасын қолға айтып отыр. Әлемді ғылыми айналымға түсіре алған жоқпыз. Мысалы, биыл Мәскеуден «Великие путешествия» деген сериядан Шоқанның кітабы шықты. Бұл үлкен бір бетбұрысты оқиға. Өйткені ол серия өте құнды серия. Жаңағы Марко Поло, Рубрук, солардың керемет сапарлары, Миклуко Маклай, солардың сапарлары шығатын серияда Пржевальский, енді Шоқан шығып отыр, керемет безендіріліп. Бұл мысалы Шоқанның тартымды түрде академиялық басылымдардан басқа ерекше безендірілген ерекше басылымы, бұл ерекше құнды. Осындай тұрғыда біз интернетке өтуіміз керек. Мұхтар мұрасы болсын, Абай мұрасы болсын, басқа мұралары болсын, сол әлемнің негізгі тым болғанда Біріккен ұлттар ұйымының негізгі алты тілінде сөйлеп халыққа жету керек, сөйтіп мойындалу керек. Сонда ғана осындай ел шын мәнінде ұлы дала елі, ұлы дала елінің ұлы мәдениеті деп мойындайды. Өзіміз танығаннан басқа танытудың да жолдарын, тетіктерін қарастыруды қазір осы жөнінде рухани жаңғыру бағдарламасына байланысты
көптеген шаруалар атқарылып жатыр, оған шүкіршілік дейміз. Енді елдің рухани жаңғыруына етеректен аға, өзіңіздің жеке қаншама үлесіңізді қосып келе жатсыз, қаншама шығармалардың, біздің Пушкин болсын, тәуелсіздік шежіресі, елдік сыны, төл тума, тел тума деген сияқты көптен кітаптарыңызды көпшілік қауым астығы қыласпен қабыл алды. Енді осындай бағдарламалардың арасында өзіңіздің де бір тың еңбектеріңіз, алдағы бір жоспарларыңызбен бөлісе отырсаңыз. Қазір енді қызыл саясаттың ортасында отырғаннан кейін шығармашылықта көп күнделікті жұмыстарға уақыт өте көп кетеді екен. Соны өзім көріп жүрмін. Бір жағынан көндігіп жүрмін. Негізінде 2-3 қаралы жоба деген модал сөз болды. 2-3 жоба бар. Бұйыртса таяу ол да 2-3 жылда атқарылады деп ойлаймын. Бірақ газетке мақала жазу, осы өздеріңіз сияқты жігіттер шақырғанда телеарналарға сұхбат беруден басқа қомақты дүниелер жазғым бар және дайындап жүрген дүниелерім бар. Енді аға, кино деген үлкен саясат екен. Өзіңіз білесіз, әлемдегі кез келген халық өзінің мәдениетін, тарихын, тіпті кейде экспансиясын осы киномен жүргізетінін өзіміз жақсы білеміз. Осы мақалада тарихты кино мен телевизияда көрсету деген арнаулы. Иә, киносын жүретін өзіңізде сол пікіріңізді білгіміз келді. Қазір енді заман сондай болды, оқитын емес көретін халық басып бара жатыр. Өкінішке орай бүкіл информация визуалды түрде қабылданатын және визуалды түрде миға тікелей өтетін уақыт келді. Кейіпкерлер, біз әлемге танытқымыз келетін кейіпкерлер шын мәнінде әлемдік кинематографтың стандарттары бойынша блокбастер түрінде жаңағы өмірбаяндық қызғылықты шытырман оқиғалы фильмдер түрінде танылса ғана кең экранға жететіне көзіміз жетті. Сондықтан президент өзінің мақаласында қажет болса шетелдік мамандарды да біздің жобаларға тарту керектігін айтып отыр. Ол жерде шалқамыздан түшетін шамдаратын ештеңе жоқ. Біздің бәленшемізді шетелдік маман түсіріп берді деп әмірені америкалық режиссер түсірді. Сол америкалық режиссердің көзімен Европадағы киноның стилімен түсірілгендіктен де әміре фильмі жанды әсерлі болып шықты. Бірнеше кинофестивальдерде сыйлықтар алып жатыр. Аға, енді мынау бата сұрап үлкендердің ақылыңызды, кеңесіңізді айтып, өмірде көрген білгеніңізбен бөлісіп, талай жастарды тәрбиелеп келе жатсыз. Тілегіңізді тыңдасақ біздің көрермендерге айтылатын. Тілекті даламыздың данагөйі Әбішағаның өзіңіз сөзінің басында келтірген пікірімен айтуға болады. Бостандықтың сынағы бодандықтың сынағынан артық болмаса кем емес деген. Бұл әрине тек Әбіш қана айта алатын өте күрделі ой. Біз соны түсінуіміз керек. Бір жағымызда аю, бір жағымызда айдаһар дегендей әлемдік экономика өкінішке орай саясиланып бара жатыр. Санкциялар соғысы жүріп жатыр. Сондай жағдайда өзімізді өзіміз сақтап қалу, мықты экономикасы бар ел болып тұру және рухы күшті ел болу ерекше ойлауымыз керек. Президенттің соңғы 2 жылдың ішінде рух мәселесінде қайта-қайта қадалуы тегін емес. Қазақ қашанда рухымен, жігерімен, намысымен ерекшеленген халық. Байқап қарасаңыз, мына спорттан енді тілек айтамын деп басқа жаққа кетіп қалдым. Спортта мысалы спорттың жеке адамдар сайысқа түсетін түрлерінде қазақтар оңайлықпен ешкімге дес бермейді. Командалықтан көрі. Ал командалық ойындарда үлкен инфрақұрылымды қажет ететін, үлкен жұмыстарды қажет ететін спорт түрлерінде біз ақсап жатамыз. Неге? Өйткені бокста, күресте қазақтың намысшылдығының өзі қалып шығады. Және бір адамға құрылған лидерлік бағыты. Иә, намысшылдық жігерге құрылған спорт түрлерінде қазақ дес бермей келе жатыр. Осы қасиетті ерекше сақтауымыз керек. Абайдың қара сөздерінде бар, бұрынғы өткен бабаларымыздың бізден бір артық жері болады екен, намысшыл келеді екен дейді. Сөздің нөмірін рет санын ұмытып отырмын, бірақ тура солай. Намысшыл болады, қара сөздерінде бар. Сондықтан намысшыл ұлт болып, жанталасқан, жағаласқан, жарысқан
заманда ешкімге бой бермейтіндей жылқы мінезді халық болуымыз керек қой. Бәрекелді аға. Тығыз уақытыңыздың арасынан уақыт тауып, бүгінгі күнге маңыз беріп, осы мақаланы мейлінше түсіндіріп, талдап бөліскен үшін үлкен алғыс айтамыз. Алла деніңізге саулық, басыңызға амандық, шығармашылығыңызға табыстар тілейміз. Жақсы. Амандық болсын. Бүгінгі біздің бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.